Рудни қаласында жылу желілерін жаңғыртудың ауқымды жоспары дайындалды. Оған сәйкес 12 шақырым құбыр ауыстырылады. Жөндеу жұмыстары биылғы жылыту маусымы аяқталғанда басталады. Сонымен қатар Кеншілер қаласында жаңа мектеп бой көтереді. 1200 орынға арналған білім ордасының құрылысы жеке меншік қаражат есебінен жүзеге асады. Қостанай облысының әкімі Құмар Ақсақалов шағын шаһарды толғандырған бірқатар мәселемен танысып, олардың шешу жолдарын айқындады. Құны 5,5 миллиардқа тең мектеп бұрынғы стадионның аумағында салынады. Спорт нысаны 15 жыл бойы бос тұрып, мақсатты пайдаланбаған. Қостанай облысының әкімшілігі мен ERG компаниясының меморандумы бойынша 2022 жылы қол қойылған құрылысына. Сәуірдің басында біз жобалық сметалық құжаттаманы мемлекеттік сараптамаға кіреміз. Рудныйдағы тозған жылу желілерін жаңғырту басты назарда. Қазір қала бойынша апатты дейтін 6 аумақ белгіленген. Оларды жөндеуге қажетті 4 миллиард теңгені қаржы министрлігі мақұлдаған. Облыстағы ең іргелі кәсіпорын саналатын Соколов Сарыбай кен орны геосаяси жағдайдан туындаған қиындықтарға қарамастан былтыр 126 миллион ақш долларын инвестициялап жұмыс орындарын сақтап қалды. Биыл ыстық брикеттелген темір өндірісін қолға алмақ. Жоба іске асырылса, 1,5 адам жұмысқа тартылатын болады. Өзіміздің рудамыз бар, енді оны кәдімгідей қайта өңдеуіміз керек. Жуырда ғана акционерлермен кездескен кезінде олар дайын екендігін айтты. Сүт өңдеушілерді алаңдататын мәселе қыс кезіндегі шикізаттың тапшылығы. Алдағы 3 жылда салынатын 23 сүт тауарлы ферма бұл проблеманы түбегейлі шешуге септігін тигізеді, деді аймақ басшысы. Шикізат тапшылығы туындамас үшін құрғақ сүт шығаруға көшуіміз керек. Қазір біз 70-ке жуық өнім түрін шығарамыз. Ассортиментті жыл сайын ұлғайтамыз. Шағын шаһарда қаңырап бос қалған үйлерді қалпына келтіру жалғаса береді. Жергілікті билік осы күнге дейін 8 көп қабатты үйдің 3-үйін сатып алып, баспана кезегінде тұрғандарға берген. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.